Армысыздар, ардақты ағайын, студияда сіздермен бірге Бердімұрат Баймұқан. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Трассаларының тазалығы қамтамасыз етіліп, танаптардағы лығал ғор артпақ. Солтүстік Қазақстан облысында қар тоқтату жұмыстары қарқын алды. Телефонға тәуелділіктің салдары. Жастар арасында көздің көру қабілетінің нашарлауы жиілеп барады. Спорт нұсқаушылары қағаз жүзінде емес, іс жүзінде жұмыс істеуі қажет. Облыстық спорт және дене шынықтыру басқармасының алқа отырысында сала өкілдеріне тың тапсырмалар жүктелді. Ұлттық статистика бюросының мәліметінше, өткен жылдың 90 айында елдегі инфляция мөлшері 0.6% құрады. Ал жылдық инфляция 8.4%-ға жеткен. Теріс динамиканың қалыптасуына негізінен азық-түліктің қымбаттауы әсер етіп отыр. Мәселен, былтыр күнделікті тұтынатын өнімдер құны 9.9%-ға өссе, басқа да тауар түрлері 8.5%-ға қымбаттаған. Ақылы қызметтердің бағасы 6.5%-ға артқан. Тұрғын үйді жалға алу құны бойынша Қазақстан 107 мемлекеттің ішінде 82-ші орынға ие болды. Алайда бір жылдың ішінде елде пәтер жалдау құны 18%-ға өскен. Мәселен, Елордада бір бөлмелі баспанада тұру үшін ай сайын орта есеппен 130 мың теңге төлеу қажет. Одан кейінгі сатыда Алматы мен Ақтау, яғни оңтүстік Астана мен Каспий жағасындағы үйлердің бағасы бас қаладағыдан шамалап төмен. Орал мен Шымкентте де жалдау құны жоғары, ал ең арзан пәтерлер Таразда екен. Жамбыл облысының орталығында 1 шаршы метрге бекітілген сомма 1,5 мың теңгеге жетеді. Солтүстік Қазақстан облысында алқаптарда қар тоқтату жұмыстары жүргізіліп жатыр. Ауқымды шаруа қар басу қаупі бар жолдарға жақын жерде атқарылуда. Бұл әдістің жолдың қауіптілігін қамтамасыз етуге, әрі сол алқаптың құнарлығын молайтуға ықпалы зор, дейді мамандар. Қар тоқтату жұмыстарына республикалық бюджеттен 100 миллион теңге бағытталған. Алдияр Айтбаев баяндайды. Нұрсултан Петропавл бағытындағы 470-ші шақырым учаскесі. Бұл аумақ облыстағы қар басу қаупі жоғары жолдардың біріне жатады. Сондықтан мұнда жыл сайын қауіп-қатердің алдын алу жұмыстары жүргізіледі. Биыл дәстүрлі шаруа күні кеше бастау алыпты. Жұмыс процесіне тоқталайық. Бірінші жол жегінде орналасқан алқаптағы қарды ауыр техника тіліп өтеді. Кейін жұмысшылар сол жерлерге мынандай ағаш қалқандарды бір-біріне бекіту арқылы мықтап орнатады. Нәтижесінде боран соққан кезде ақ ұлпа осы жерден тоқтап, көлік қозғалысына кедергі келтірмейді. Работаем уже над этим второй день. Бұл учаскеде екінші күн жұмыс істеп жатырмыз. 10 адам мен 3 техника жұмылдырылған. Таңертең жолды қардан тазартты. Қазір қар тоқтату жұмыстарын жүргізудеміз. Яғни біз қос шаруаны қатар атқарамыз. Қажет болған жағдайда трассаға құм да шашамыз. Атқарылып жатқан шаруаның екі бірдей пайдасы бар. Біріншіден жолда қар болмайды. Екіншіден ауылпа алқапта қалады. Яғни танап көктемгі уақытта тіршілік нәрін өзіне сіңіреді. Бұл алдағы күзде сапалы әрі көл көсір астық жинауға мүмкіндік береді. Жалпы осы күндері мұндай жұмыс облыстың 283 шақырым жолында жүргізіліп жатыр екен. Установлена. Қар алу қаупі бар жолдарда 12300 текше метр қарлы қабырға жасалды. Яғни трасса бойларында арнайы техниканың көмегімен ақ ұлпа тоқтатылды. Сондай-ақ 5000 метр ағаш, 2000 метрге жоқ бетон қалқандар орнатылды. Соңғы аталған қалқандар жол реконструкциясы барысында қойылды. Жалпы бұл жұмыстарға 200-ден астам жұмысшы мен 100-ден астам техника жұмылдырылған. Қазіргі таңда көктайғаққа қарсы шаралар да қолға алынған. Жолдарға құм тұз қоспасы себіліп жатыр. Алжар Айтбаев, Александр Янсен, муниципалдық телеарна. 2022 жылдың қаңтарынан бастап жеңілдетілген қосымша құн салығын төлеу тәртібі өзгертілді. Салалық заңның 427-ші және 428-ші баптарына енгізілген жаңашылдықтар қолданыста 2025 жылға дейін болмақ. Бұл туралы Қаржы министрлігі мемлекеттік кірістер комитетінің мамандары хабарлады. Аталған құжат 2021 жылдың қараша айында парламент депутаттарының талқылауында болған еді. Сол кезде жеңілдетілген қосымша құн салығын есептеу әдісімен төлеу тізімінде 260-тан астам тауар атауы жазылған. Олардың кейбірін өндіру көрсеткіші елімізде төмен не мүлдем болмағандықтан халық қалаулылары жеңілдетілген салық түрін кейбір позицияларға қалдыруды ұйғарған. Ал Қазақстанға шетелден әкелінетін пестицидтер, асыл тұқымды мал және жасанды ұрықтандыруға қажетті қондырғылар сынды аталым түрлері тізімнен алынып тасталды. Мұндай шешіммен Атамекен палатасындағылар келіспеген болатын. Соған қарамастан заң жобасы ұзақ талқылаудан кейін қабылданды. Жыл сайын Қазақстан 30 мың тонна пестицид импорттайды. Елде асыл тұқымды мал басын арттыру үшін шетелден төрт түлік жеткізіледі. Тек балапанның ғана жылына 10 миллион данаса келінеді.
Петропавлда есірткі қолданып көлік айдаған жүргізуші ұсталды. Оқиға 31 қаңтары күні Интернационал көшесінің бойында орын алған. Патрульдік полиция батальонының қызметкерлері жол бойымен жүйткіп бара жатқан Джак автокөлігін тоқтатып, медициналық куәландыру жасаған кезде 35 жастағы жүргізушінің есірткілік масаң күйде екендігі анықталды. Қазіргі уақытта ол уақытша ұстау изоляторына қамалып, көлік арнайы тұраққа қойылған. Аталған оқиғаға қатысты Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 608-ші бабы бойынша материал жинақталуда. Өңірде өткізіліп жатқан құқықтық тәртіп жедел профилактикалық іс-шарасы өткізілген 13 күн ішінде темір тұлпарларды мас күйінде тізгіндеудің 26 фактісі тіркелген. Айта кетейік, осы әрекет үшін 7 жылға көлік басқару құқығынан айыру жазасы қарастырылған. Жалпы аталған шара басталғалы облыста 1400-ден астам түрлі әкімшілік құқық бұзушылық анықталған. Былтыр облыс аумағында темір жол бойында 4 адамды пойыз қағып, алған соққыдан 3-еуі қаза тапқан. Оқыс оқиғалар Мамлют және Мағжан Жұмабаев аудандарында тіркеліпті. Бұл жайлы арна тілшілеріне өткен жылды қорытындылаған Петропавл станциясындағы желілік полиция бөлімінің өкілдері мәлімдеді. Сюжетке назар салдырайық. Жыл артқан сайын өңірімізде темір жол бойындағы ережені ескеретін жандардың қатары азайып келе жатқанға ұқсайды. Бұлай деп сенімді сөйлеуімізге соңғы 12 айдағы статистика дәлел. Былтыр аққайыңдар өлкесінде тіркелген заң бұзушылықтар саны 2020-дағы көрсеткіштен 30-ға көп. Петропавл станциясының жерлік полиция бөлімшесінің қызметкерлері 2021 жылы 1836 әкімшілік құқық бұзушылық анықталды. Соның ішінде 120 материал іс бойынша айыппұл салынды. Салынған айыппұлдың көлемі 1,5 миллион теңгеге жуықтайды. Бүгінге дейін бұл соманың басым бөлігі өндіріліп алынған. Ал жазаланғандардың дені ішімдік ішкен, қоғамның берекесін қашырған жандар. Арасында темір жолды бірнеше рет кесіп өткендер де бар. Мысалы, ескерту жасалса да, тиісті ережені елемеген 4 адам 17 мың теңге көлемінде айыппұл арқалаған. Былтыр өңірімізде пойыз қағу жайты да тіркелгенін айта кету қажет. 2021 жылдың қорытындысы бойынша бізде Петропавл станциясының желілік полиция бөлімшесінде 4 жағдай жарақаттану деректер болған. Оның ішінде 3-ші өлімге әкеп соқты. Олар сол 3-ші біреуі суицид, өз-өзіне қол жұмсалған. Сол себептен темір жол өте қауіпті аймақ болғандықтан солар ережелерді сақтауды сұраймыз. Соңғы жағдай Мамлют ауданында тіркелді. Мұнда нәзік жанды темір жол бойымен қалаға бет алыпты. Жолда пойыздың дыбысын естімей жарақаттанған, абырой болғанда аман қалды. Темір жолда балаларда жүреді. Сорақысы сол, кейбірі ата-ананың қарауынсыз түнгі уақытта көше кезеді. Әкімшілік құқық бұзушылық кодексі бойынша 442 бап, 2 тармақ бойынша бізде 23 жасөспірім түнде жүргені үшін ата-анасыз әкімшілік жазаға тартылды ата-аналары. Себебі ол түнгі уақытта жүруге өте қауіпті. Сол себептен ата-аналарына әкімшілік жауапкершілікке тартып, оларға сұхбат жүргіздік. Оларға ескерту жарияланады. Егер де қайталанған жағдайда 7 айлық көрсеткішін айыппұл төленеді. Пойыз шұғыл жағдайда тоқтайтынын білген жөн. Былтыр мұндай 13 факті тіркеліпті. Рөлдегі жандар темір жол бойында адамдар жүргендіктен және мал жайылғандықтан тоқтаған екен. Есесіне әлгі кісілермен 4 түлік иелеріне 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынған. Байболат Бектемірұлы, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Заңсыз еңбек мигранттарына көмек көрсеткен үшін жаза қарастырылған. Тіпті мұндай азаматтар қылмыстық жауапкершілікке тартылуы мүмкін. Яғни құжаттары жоқ адамдарға шекара шебінен асып кетуге жәрдемдессе, уақытша тұрғын үй ұсынса, немесе белгілі бір жерге дейін жеткізіп берсе, қолданыстағы заңға сәйкес 2 жылға дейін бас бостандығынан айырылуы ықтимал, немесе 6 миллион теңге көлемінде айыппұл салынуы мүмкін. Егде жастағы адамдардың арасында кездесетін көз аурулары жыл өткен сайын жасарып барады. Былтыр Петропавлдағы офтальмологиялық орталықта катаракта мен глаукома дертіне шалдыққан 1,5 мың адамға ота жасалған екен. Дәрігерлердің сөзінше жастарда көру қабілетін жақсарту үшін дәрігерлердің көмегіне жиі жүгінетін болыпты. Толығырақ келесі бейне материалда. Қазіргі күні жастардың көбісі телефонға тәуелді. Бұл шындық. Әлеуметтік желіге таңылған адам осылай ешқандай пайдасы жоқ видеоларды қараумен уақытын зая кетіреді.
онымен қоймай денсаулыққа да қаншама зиян келеді. Ең алдымен көздің көруін ашарлайды. Мәселен, былтыр Петропавлдағы офтальмологиялық орталыққа 7900-ге жуық адам жүгінген екен. Денсаулығына шағымдағандардың көбісі катаракта мен глаукома секілді көз ауруларына шалдығып ота жасатқан. Көру қабілетінің төмендеуі бойынша жүгінген адамдардың қатары да қалыңдаған. За прошедший 2021 год в нашем центре прооперировано порядка 1500. 2021 жылы біздің орталықта 1500-ге жуық адамның көзіне ота жасалды. Бұрын катаракты мен глаукомаға 70-тен асқан адамдар ғана шалдығатын. Қазір аталған көз дерттері жыл сайын жасарып барады. Бұл заманауи гаджеттерді шектен тыс пайдаланудың салдары. Жасыратыны жоқ, қазіргі уақытта жастар арасында да көзге ота жасатқан, не көру қабілетін жақсартуға ниет танытып жүрген жандардың қатары көп. Оны күнде естіп біліп жүрміз. Осы орайда Елордаға барып, медициналық көмекке жүгінуді жоспарлаған қала тұрғындарымен кездестік. Динара Жетеева 24 жаста. Нәзік жанды студент кезінен бері компьютермен тығыз жұмыс істейді. Себебі оқуы мен жұмысында ғаламтор ауадай қажет. Заман игілігін шамадан тыс пайдаланғандықтан көру қабілетім нашарлап жүріп тұруыма кедергі келе бастады дейді. Көшеде жүргенде де жазбалар мен адамдардың бейнесін ажырату қиын. Я заметила, что зрение начало терять тогда. Менің көру қабілетім университетте оқып жүрген кезімнен нашарлай бастады. Студент кезімде ноутбук пен смартфонды жиі қолдандым. Әлеуметтік желілерде көп отыратынмын. Қазір көзімнің диоптриясы -3-ті құрайды. Биыл күзде Нұр-Сұлтан қаласына барып лазерлік коррекция жасатпақшымын. Отаның бағасы қымбат, шамамен 300 мың теңге тұрады. Көзінің өткірлігін қалыпқа келтіру үшін Вячеслав Чинишлов та ақша жинап жүр. Ер азаматтың көзі бала кезінен нашар. Қазіргі күні көру қабілеті -6-ға дейін төмендеп кеткен. Соңғы уақытта кең таралған лазерлік коррекцияны жасатуға ол 400 мың теңгеден аса қаржы жұмсамақшы. Зрение у меня плохое, ориентировка. Бірінші сыныптан бері көру қабілетім нашар. Бұл туа біткен ауру. Көзімнің нашарлауына смартфон мен компьютерде көп кері әсерін тигізді. Қазіргі күні әлеуметтік желілерде көп отырмаймын. Жұмыс уақытында көзіме жаттығу жасап тұрам. Уақыт өте келе денсаулықты сақтаудың маңыздылығын түсініп жатырмын. Медициналық процедурасыз көру қабілетін сақтап, оны жақсарту үшін қандай шара қолданған жөн? Повышенное использование различных гаджетов, работа постоянно с компьютерами. Заманауи гаджеттер көбейгендіктен адамдар қимыл қозғалыс жасауды азайтты. Кішкентай экранға үңіліп бір орында ұзақ уақыт отырып қалады. Бұл да денсаулыққа кері әсерін тигізеді. Сол себепті жиі қимылдап дене шынықтырумен айналысуға кеңес береміз. Таза ауада көп серуендеу керек. Телефонға телміргенше кітап оқыған әлдеқайда пайдалы. Мамандардың пікірінше, қазіргі күні мектеп жасындағы әр 10 оқушының 9-ында көру қабілеті нашар. Дәрігерлер ата-аналарға балаға смартфонды көп ұстатпауға кеңес береді. Бердімұрат Баймұқан, Михаил Казначеев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Жыл басынан бері 250 мың қазақстандық COVID жұқтырған. Бұл туралы денсаулық сақтау министрлігі хабарлады. Ведомство өкілдерінің айтуынша, орташа есеппен тәж вирусын бір тәулікте 8 мың адам жұқтырады екен. Қазіргі таңда сырқаттану көрсеткіші бойынша Түркістан облысы жасыл аймақта тұр. Ал Қызылорда мен Шымкент облыстары сары, қалған өңірлер қызыл аймаққа жайғасқан. Сондай-ақ еліміздің бас дәрігері Ажар Ғиният соңғы аптада оқушылар арасындағы сырқаттанғандар саны 1,3 есеге артқанын атап өтті. Бүгінде облыс халқының 78%-ға жуығы сақтандырылған, яғни бұл азаматтар қарапайым медициналық қызметтерден бөлек қымбат диагностикалық көмекті тегін ала алады. Ал сақтандырылмағандарға арнайы жүйе аясында қандай медициналық қызмет қарастырылған? Бұл жайында толығырақ келесі бейнематериалда. Бүгінде халық арасында міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жарна төлемеген жандарға аталған жүйе аясында медициналық қызмет көрсетілмейді деген кері пікір қалыптасқан дейді мамандар. Шын мәнісінде сақтандырылмаған азаматтарға да тегін медициналық көмек қарастырылған. Әуелі мұндай жәрдем түрін жалпы кімдер алуға құқылы екенін айта кетейік. Тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемі бюджет қаражатынан төленетінін еске саламыз. Және оларды кім ала алады? Ең алдымен Қазақстан Республикасының барлық азаматтары, сонымен қатар қандастар, босқындар, Қазақстан Республикасының аумағында тұрақты тұратын және тұруға ықтияр хаты бар шетелдіктер, Қазақстан Республикасының аумағында тұрақты тұратын және ықтияр хаты бар азаматтығы жоқ адамдар және
Осы азаматтардың барлығы тегін ала алады. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының уақытша болатын шетелдіктермен азаматтығы жоқ адамдар, паназ деген адамдардың айналасындағыларға қауіп төндіретін аурулары болған жағдайда, олар да тегін медициналық көмектің кепілдік берілген көлемін алуға құқығы бар. Сонымен сақтандырылмаған азамат қандай медициналық көмекті тегін ала алады? Әрине, бірінші кезекте жедел жәрдем қызметі. Оның ішінде белгілі бір жағдайларда медициналық авиация, яғни шұғыл көмек қажет болып жатса, пациенттің мәртебесіне қарамастан оған міндетті түрде жәрдем көрсетілуі тиіс. Екінші кезекте медициналық-санитарлық алғашқы көмек қызметтері. Оның ішіне мыналар кіреді. Ең көп таралған ауруларды диагностикалау, емдеу және қадағалау. Халықтың нысаналы топтарын профилактикалық тексеру, иммундау, салауатты өмір салтын қалыптастыру және насихаттау, ұрпақ жаңғырту денсаулығын қорғау жөніндегі іс-шаралар, жүкті және босанғаннан кейінгі кезеңде әйелдерді бақылау, инфекциялық ауру ошақтарындағы санитарлық эпидемияға қарсы және санитарлық профилактикалық іс-шаралар. Келесі медициналық қызмет. Бұл амбулаториялық жағдайда мамандандырылған медициналық көмек. Стационарды алмастыратын жағдайларда мамандандырылған медициналық көмек. Соның ішінде бұған коронавируспен ауырған науқастарды үйде емдеу де қамтиды. Патологиялық анатомиялық диагностика, қазақстандық шетелдіктерді шетелге емдеуге жіберу және отандық медициналық ұйымдарда емделу үшін шетелдік мамандарды тарту. Сондай ақ созылмалы аурулары бар динамикалық есепте тұрған адамдар үшін тегін дәрдәрме қарастырылған. Сонымен сақтандырылмаған азаматқа шұғыл көмек қажет болған жағдайда дәргерлер сақтандыру мәртебеңіз жоқ екенін айтып, қызмет көрсетуден бас тартса, шағыммен әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына жүгіне аласыз. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Өңірде балалар спортын дамытуға назар аудару қажет. Бұл туралы облыстық спорт және дене шынықтыру басқармасының алқа отырысында айтылды. Жиында салада орын алатын жаңашылдықтар жайлы да сөз болды. Алдағы уақытта Петропавлда 3000 орынға арналған тағы бір спорт сарайының құрылысы бастау алмақ. Аудандарда да спорт нысандарын тұрғызу жоспарланған. Толығырақ келесі бейне материалымызда. Бүгіндері өңірде 3000-ға жуық спорт нысаны жұмыс істеп тұр. Биыл олардың қатары тағы 6-ау мен толықпақ. Жобалардың ең ауқымдысы облыс орталығында тұрғызылатын спорт сарайы болмақ. Пушкин, Крепостной, Жумабаев, Чкалов көшелерінің қиылысында бой көтеретін нысанның бүгіндері жобалық сметалық құжаттары дайын. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында тұрғызылатын ғимараттың ішінде көпсалалы арена, спорттық атуға арналған алаң және тағы 17 спорт түрін қамтитын бірнеше зал болады. Бұдан бөлек ағымдағы жылы бірқатар нысандарда жөндеу жұмыстары жүргізілмек. В текущем году планируется реконструкция стадиона Карасай. Ағымдағы жылы Қарасай стадионын қалыпқа келтіру жұмыстары жүргізіледі. Қазір жобалық сметалық құжаттары әзірленіп жатыр. Жастар стадионындағы жасанды жабындыны алмастыру жоспарда бар. Бүгіндері 6 спорт нысаны тұрғызылып жатыр. Соның 5-еуі аудандарда салынып жатқан дене шынықтыру және сауықтыру орталықтары болса, біреуі спортта дарынды балаларға арналған спорт колледжінің жатақханасы. Ол 244 орынға шақталған. Айта кету керек, биыл аталған колледжден алғашқы түлектер түлеп ұшпақ. Сөйтіп өңір спортты 330 маман мен толғады. Өткен жылы өңірімізде 410 спорттық іс-шара өткізіліпті. Солардың 60-ы республикалық және халықаралық дәрежедегі додалар. Облыс спортшылары түрлі дәрежедегі 1500 медаль жеңіп алған. Бүгіндері ел намысын байрақты додаларда қорғап жүрген 91 солтүстік қазақстандық саңлақ арнайы стипендия алады. Алдағы күндері Пекинде өтетін 24-ші қысқы олимпиада ойындарында да ел намысын қорғауға солтүстік қазақстандық спортшылар да атсалысады. На сегодняшний день от нашей области выступит Аржаников Иван. Иван Аржаников 500 және 1000 метр қашықтыққа конькимен жүгіруде өнер көрсетеді. Ал наурыздың 4 мен 13 аралығында өтетін паралимпиада ойындарына Ербол Хамитов, Сергей Устольцев, Александр Герлиц қатысады. Командаға Қайрат Қанафин де қосылуы тиіс. Ұлттық құраманың капитаны біздің жерлесіміз Александр Герлиц. Жиналғандар спортшыларымызға сәттілік пен жеңіс тіледі. Бүгіндері 186 мың солтүстік қазақстандық спортпен шұғылданады екен. Солардың 21 мыңы балалар. Осы ретте жиынға қатысқан облыс әкімінің орынбасары Ғани Нығметов балғындарды бұқаралық спортқа тарту жұмысын ақсатып алмау қажет деді. Северо-Кавказская область у нас насчитывается более 106 тысяч детей.
106 тысяч детей. Облысымызда 4-17 жас аралығындағы 106 мыңнан астам бала бар екен. Солардың 45 мыңнан астамы балалар мен жасөспірімдер спорт мектептері мен оқу ордаларындағы тегін спорттық секцияларға барып жүр. Бұл мақсатқа мемлекеттен 4 миллиард теңге қаржы бөлінді. Осы ретте жаттығулар мен сабақтардың сапасы ақсап қалмауы тиіс. Алдағы уақытта әрбір селолық округте спорт инструкторлары жұмыс істемек. Бір қызға кейбір аудандарда мұндай мамандар бар екен, тек қағаз жүзінде ғана. Келешекте мұндай оқулыққа жол берілмеу тиіс, деді Ғани Нығметов. Вот согласно 140-го пункта данного документа, я имею в виду дорожная карта. Ел президенттің сайлауалды бағдарламасында берілген тапсырмаларға сай арнайы жол картасы құрылды. Оның 140-шы пунктінде спорт нұсқаушысы болуы тиіс делінген. Мұндай маман балалар спортын дамыту үшін қажет. Биыл 218 спорт инструкторы жұмысын бастауы керек. Аудандардан келетін есептерде сонда 211 маман бар делінген. Бірақ ол тек қағаз жүзінде ғана. Осындай азаматтарды нақты штаттық бірлікке бекітіп, жұмыспен қамту қажет. Биылғы жыл елімізде балалар жылы болып жарияланды. Соның аясында жастардың қатысуымен өтетін спорттық шаралардың санын арттыру қажет. Осы ретте Ғани Нығметов қала әкімдігінің жұмысын сынға алды. Облыстық спорт басқармасына қарайлай бермей, өздігінен түрлі шаралар ұйымдастыру тапсырылды. Жиында тағы солтүстік және Ақбидай ойындарына дайындық жайлы сөз қозғалды. Спорттық шараларды өткізетін аудандардың өкілдері әзірліктерін баяндап берді. Мағжан Ахмадина, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімдердің кәсіби құзыреттіліктерін дамыту. Осындай атаумен өрлеу біліктілікті арттыру орталығының жергілікті филиалында онлайн курстар өтіп жатыр. Дәріс сабақтарына 50-ге жуық ұстаз қатысуда. Тілші толықтырады. Енді әріптестер, талдау деңгейіне тоқталатын болса, бұл таным мен ойлаудың жоғары деңгейіне жатады. Бұл жерде бүтін мәтінді бөліктерге бөліп қарастырылады. Мұндай онлайн курстар қазақ тілі мен әдебиеті пәнінен орыс мектептерінде сабақ беретін мұғалімдерге арналған. Дәріс барысында ұстаздар оқыту үрдісінде IT технологияларды пайдалану, өзге де жаңашыл әдіс-тәсілдерді енгізу механизмін, тапсырмаларды саралаудың тиімділігін, балаларды көркем әдебиет оқуға қызықтыру және тілдік дағдыларын дамытудың әдіс-тәсілдерін үйренуде. Бұл курсты өткізудегі мақсатымыз біздің облыс педагогтеріміздің өздерінің сұраныстары бойынша және қазіргі таңдағы оқыту үдерісіндегі қажеттіліктерін қанағаттандыру мақсатында ұйымдастырылып отыр. Жалпы курс барысында біз тыңдаушылардың ынтымақтаса бірлесе жұмыс жасауына назар аударамыз. Сонымен қатар бұл курстың тақырыбына сәйкес мазмұны біздің өрлеу акционерлік қоғамы басқармасының 17 филиалдың ішінде бұл бағдарламалардың барлығы биылғы жылы жаңартылып, сол жаңартылған бағдарлама негізінде оқытып жатырмыз. Жалпы екі апталық курс қаңтардың 24-ті басталған. 80 сағаттан тұратын біліктілікті арттыру сабақтары ақпанның 4 аяқталмақ. Бұл Zoom арқылы, әрине онлайн режимде қашықтықтан өткізіліп отыр. Бұл курс барысында тиімді кері байланысты қалай беруге болады, және осы оқушылардың білім деңгейін бағалауға байланысты, бағалау критерийлерін, дескрипторларды қалай құруға болады, осы төңірегінде біз курстың ішкі мазмұны қарастырылады. Біздің әріптестеріміз жалпы тыңдаушының өздік жұмыстары бар орындалатын, тест жұмыстарын орындайды, біліктілігін анықтау мақсатында және жоба жұмыстарын, қорғау жұмыстары арқылы біз тыңдаушылардың жұмыстарын бағалап, олар осы біздің өрлеу филиалынан сертификатқа ие болады. Қазақ тілі мен әдебиеті пәні мұғалімдерінің кәсіби құзыреттіліктерін дамыту курстарына облыс бойынша 47 ұстаз қатысуда. Дана Сәлімқызы, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Құрметті ағайын, бүгінгі айтарымыз осы. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар.